Ой, ой, не деген епетей істедім. Мам. Киіміңізге сіңіп кетпей тұрғанда сүртіп тастау керек. Ай, міне, хорошо, что салфетка бар. Салфетканың болғаны қандай жақсы болды. Бәрі жақсы, бәрі жақсы. Сізге киіміңізді ауыстыру керек. Да, точно. Кешігіп қалмаңыз, 10 минуттан кейін жиналыс басталады. Сағат неше болды өзі? Кешірім сұраймын, кешігіп қалдым. Қарлығаш Дулатқызы, екінші кәрі бұлай қайталанбайды деп ойлаймын. Руслан Гудекович, мен негізі кешікпеймін, тек бүгін сондай бір жағдай. Қарлығаш Дулатқызы әлі Англияның уақытымен жүрген сияқты ғой. Енді келесі айдың соңында болатын Францияға іс сапар жайлы. Раушан Қанатқызы, дайынсыз ба? Oui, месье. Ой. Менің ойымша, зам директор маған офиста керек. Неге? Офиста бізде жұмыс бастан асады. Ал Медетке бұл іс сапар пайдалырақ болады деп ойлаймын. Оның саласы ғой.